Екібастұз қаласындағы көпқабатты 17 үй мен 5 әлеуметтік нысанға жылу әлі берілген жоқ. Жөндеу жұмыстары магистральдың негізгі ақау шыққан жерінде жүріп жатыр. Күрделі торап болғандықтан бұл жердегі құбырлар тұтас күйінде ауыстырылады. 140 адам мен 30-дан аса техника тәулік бойы тоқтаусыз жұмыс істеп жатыр. Стратегиялық нысан басшылығы Екібастұз қаласын жылусыз қалдырған ақау желіде пайда болды. Соның салдарынан қазандықтар жұмысын тоқтатты деп мәлімдеген болатын. Ал стансада тексеруді бастаған өкілетті орган кәсіпорында да ақау болғанын анықтады. Нарушение все равно технологическое на ТЭЦ было. Жалпы жылу электр орталығында технологиялық ақау болған. Салдарынан қазандықтардың біреуі тесіліп, тоқтап қалды. Соған байланысты біз тексеру жүргізіп жатырмыз. Бұл жөнінде кәсіпорын басшылығын ресми түрде ескерттік. Алдағы 10 күн ішінде нәтижесін жариялаймыз. Екібастұз бойынша 15 бригада жылу желілеріндегі зақымдануды жоюмен айналысуда. Күн демей, түн демей, ақ қар көк мұздың үстінде жүрген олар қалаға қайтсек те жылу береміз деп жанталасуда. Түннің бір уағындағы жұмыс бұл. Мәшһүр Жүсіп 80 мекенжайындағы жылу құбырынан ақау анықталған. Бізде түсірілім тобымызбен осында келдік. Аспанға атылған ыстық су мен бұрқыраған будың ортасында жүрген жұмысшыларды көрдік. Солардың бірі Оразалы Өзеров. Ол Екібастұздағы жылу орталығының жұмысшысы. Апат орын алған соң жігіттерді бастап осында келген. Екі күн, екі түн осы жерде тапжылмай жұмыс істеп жатырмыз дейді. Мынау екі үй қатып қалған жылу жүйесі. Осы таңертеңнен бері осы екі үйді жылытып жатырмыз жылу жіберуге. Қазір енді бір-екі сағатта мынау машқұр жұп 73 үйді жібереміз. Кішкене ғана жұмыс қалды өзі. 75 үйді бір таң атқанша жібереміз онда екінші үйді. Сол жұмыс таңертеңнен бері осындамыз. Ауа температурасы минус 30 градус. Ал мұндай суықта су кешіп, мұздай темір ұстаудың қандай қиын екенін елестете беріңіз. Бірақ жұмысшыларға отбасы, туыстары, көршілері, қала халқы демеу беруде. Мынау қала болғаннан кейін, осы қалада тұрғаннан кейін, осы қаланың барлығында ауыртпашылығын бірге көтерген дұрыс шығар енді. Қалада кішкене нәрестелер бар, үлкен қариялар бар. Олар да жылы жерде жатқанын жақсы көреді ғой. Үйлері қатып атса, білмеймін енді қиындау болады ғой. Ол кісілер, үлкен кісілер аурушаң болады. Ертең ауырып атса, оны енді жанымызға басады ғой. Бәріміз бір қазақпыз ғой. Қазақ болғасын жанымызға батады. Өзіміз біреудің атасы, біреудің ағасы деген сияқты. Әлия Молдағұлова көшесі 50 мекен жайынан да ақау анықталған. Жұмысшылар тесілген темірді жамап, дәнекерлеуді жүргізуде. Бригада жұмысшылары кезек-кезек жылынып, қайта іске кіріседі. Бәрі балалы шағалы, отбасылы азаматтар. Ара кідік телефонға жауап беріп, жұбайлармен сөйлесуде. Обязательно супруга звонит, также и дочка звонит, переживает, спрашивает, как, где, что делаете, чем занимаетесь. Поэтому коснулась всех город. Вынуждены все помогать, все организации вынуждены помогать. 12 лет практики это как бы привык человек к этому уже. И день, и бывает, и в ночь. Ну, ситуации всякие бывают. Тем более в такой момент, когда город остался без тепла, надо помогать. Екібастұз туындаған қиындықты өз күшімен еңсеруде. Сырттан келген тек волонтерлер бар. Қалғаны жергілікті азаматтар, жергілікті техника. Жұмысшылар мұндайда өздеріне қолдау білдірген жерлестеріне алғыстарын білдіруде. Ал қалалықтар оларды біздің қаһармандар дейді.